Қызғалдақты қыздай, қызды қызғалдақтай қадірлейік. Түркістан облысының Түлкібас ауданында Қазақ даласының жауқары гүлдің патшасы саналатын қызғалдақты дәріптеуге арналған қызғалдақ фестивалі өтті. Шұбай қызыл шоқысында өткен фестиваль барысында шырайлым шұбай қызылым байқауының жеңімпаздары марапатталып, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Грей қызғалдағы Түркістан облысының Қазығұрт, Төлеби, Бәйдібек аудандарының таулы аймақтарында кездеседі. Ең көп өсетіні әсіресе осы Түлкібас ауданының шұбай қызыл шоқысы. Жылына бір рет 10-15 күн ғана гүлдейтін қызғалдақтар 15-20 гектардай алқапты қызыл кілемге орайды. Былтырғы жылдан бастап табиғатымыздың көркем сыйларының бірі қызғалдақты дәріптеп кейінгі ұрпаққа маңыздылығын жеткізу мақсатында Ақсу Жабағылы алауы Шұбай қызыл жалауы атты қызғалдақтар фестивалі өткізіле бастады. Қаратау мен Алатаудың түйіскен тұсында орналасқан Шұбай қызыл шоқысына биыл да 1000-ға жуық адам жиналды. Ғалымдардың айтуынша әлемде қызғалдақтың 3000 түрі бар, ал Қазақстанда соның 35 түрі кездеседі. Оның 12-сі де Қазақ даласында ғана өсетін түрі болып саналады. Біздің генетиктер осы қызғалдақ сорттарын асылдандырып, жақсы голландық сорт сияқты, одан да зор сорттарын алып, біздің қазақтың атын әлемге асқақтатса деген бір сондай өзімнің ойым бар. Құрамында крахмалдың көбірек болуына байланысты емдікте қасиеті бар екен. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласында Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны екенін айтқан болатын. Тіпті қызғалдақ Еуропа елдеріне ұлы жібек жолы арқылы Қазақ даласынан жетті деген де деректер бар. Бұл біз үшін мақтаныш әрі үлкен жауапкершілік дейді белгілі жазушы Мархабат Байғұт. Қыз қызғалдақ дейді, қызғалдақ қыз дейді. Бұның дәурені қыз дәурен сияқты, аз ғана уақыт. Бұл 15 сәуірде гүлдейді, 25 сәуірде солады. Бұл сұлулықтың символы, гүлдің патшасы, қыздың теңеуі, қыздың көркі, қызылдығы, сұлулығы қызғалдақ. Жаңа мен айттым, қызғалдақты қыздай сақтайық, қыздарды қызғалдақтай қадірлейік, жұлмайық. Дәстүрлі шара барысында театрландырылған қойылым көрсетілді. Сондай-ақ шұрайлым шұбай қызылым атты жас қаламгерлер мен композиторлар байқауының жеңімпаздары марапатталды. Жиналған жұрт қызғалдақ сарайы облыстық суретшілер көрмесін тамашалап, шара шұбай қызыл шоқысына жалпы халықтық саяхатқа ұласты. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысынан.